Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, студияда мен Мерей Қалиасқар және біздің бүгінгі сұхбатымыз өткен жылғы, яғни 2021 жылғы жастар арасындағы Азия чемпионы, әлем чемпионы және ерлер арасындағы Қазақстан чемпионы 2021 жылдың үздік боксшысы Санжар Ташкенбаймен болады. Бүгінгі сұхбатымыз, Санжар, студиямызға келгеніңе, уақыт бөліп келгеніңе рахмет. Енді біздің бүгінгі сұхбатымызды осы сұрақтан бастасақ, ең әуелі боксқа деген қызығушылығың, сүйіспеншілігің қай жастан басталды? Ассалаумағалейкум. Боксқа деген қызығушылығым 14 жасымда сол. Досыммен келгем 14 жасында қызығып, Данияр Юсіп ағаларымызды көріп, боксқа мен де олимпийский чемпион болғым келеді деп. Сол кезде бірінші Нұржанды ағайынмен, өзім ағайынмен бастағам. Бірінші тренерім әлі. Негізі қай қалада бастадың? Бокста? Иә. Бокста Астана қаласында болса. Астана қаласында бірінші MMA-ға қатысқам 2 жыл. Аралас жекпе-жектен 2 жыл қатысып, боксқа қызығып, боксқа келген болса. Аралас жекпе-жекке қатысуыңа не кім түрткі болды? Неге бірден боксты таңдамадың? Кішкентай кезде үйдегілерге айтатын, боксқа барғым келеді, боксқа алып барыңыздар деп. Ешкім қол босамайтын, сауда осы үйдегілер сондай. Бір аға болатын, MMA қатысатын Рауан деген. Қызық қарапын, сол ағаға айтатын, мен де барам сізбен бірге чемпион болам. Сол MMA-ға бірге солай барды қой. Ары қарай жалғастырып кеттік спортты. MMA-ға сонда 2 жыл бардың? Иә, 2 жыл. 2 жыл сол жерде айналысып жүріп, қандай нәтижелер болды? 2 жылда Қазақстан чемпион болдым. 3 рет па, қателеспесем. Жақсы нәтиже көрсеттім MMA-дан тоже. Қолымды сындырып алдым MMA-да жүргенде, оң қолымды. Оң қолымды сындырып, содан кейін травма болды. Кішкене демалып боксқа кетіп қалдым. Өзіңнің салмағың 48 келі, иә? Яғни 4 жыл бойы осы салмақты сақтап жүресің әлде? Жоқ, құдай қаласа осы. Енді ерлер арасынан алыстым ғой. 48-де бір жыл оп жинап жүреміз, жарыстарға шығып үлкен. Содан кейін ауысамыз, құдай қаласа, олимпийский салмаққа 52-ке. Және алғашқы бапкерің Нұржан. Иә, Нұржан Асан. Сол кісі жайлы айтып өтсең. Нұржан Асан тоже тренерлікті көп болмады басталмағанда. Бірге бастадық почти. Ағайда келіп. Кішкентай сол 14 жасымнан бірге. Бірінші тренерім, қазір де бірге жалғастырып келе жатырмыз. Жалғаса. Алда мақсаттарымыз бек. Қанша жеткіншек жалпы жасөспірім боксшылар дайындалып жатыр? Қайда? Сол ағайда ма? Ағайда көп залда 30-40 балалар бар ғой. Солардың арасынан қаншасы, мәселен, жеңімпаз атанып, қазір көрсеткіш қалай? Көрсеткіш жақсы. Балалар чемпион болады осы жыл. 2021-де 6 бала массив спортта орындады. Есімде қалған қай жарыс? Мен осы ең алдымен осы жарысты жеңуім керек, одан кейін өзге де елдерге барамын деп мақсат қойған. Түркістанда Бекзат Саттарханов жарыс болған. Сол кезде ерікте болған әлем чемпионатына кім барады деген. Өзі досыммен кездескенмін өзім кенже деген. Сол жарыста. Отқан адам барады, вариант жоқ. Екеуміз шықтық, жақсылап таңдалып шықтық. Сол кезде досыммен кездестім ол жерде. Иә, болды. Сол шығып сол жекпе жекте жеңіске жетіп әлем чемпионатына бардық. Екеуің алдын ала келісіп алған жоқсыңдар ма негізі? Жоқ, ондай жоқ бокста. Бұл рингтен кейін досым, рингтің ішінде қарсылас қой. Кім саған жанын ашып, жанкүйерлік танытады? Үйдегілер, әке шешем. Олар көре ме? Иә, жақсы. Әлде біткеннен кейін? Жоқ, көріп отырады. Анам оны көрмейді, басқа комнатада отырады. Күтіп, тілеп алады. А, папа бәрін жанын шығып көріп отырады. Сол, үйдегілер қуанады жылап тұрып. Солардың қуанышы. Солар үшін ғой. Әлем чемпионаты. Әлем чемпионаты сол. Қалай болды, дайындық қанша болды, қандай қиындықтарға тап болдыңдар? Несімен ерекшеледі де? Әлем чемпионатында Шымкентте дайындалдық біз бауырда сол. Жалпы дайындықтың басым көпшілігі осы еліміздің оңтүстік бөлігінде, жылы жақта. Сол жақсы. Жақсы дайындалып, әлем чемпионаты Польшада болып, Польша қаласының еліне бардық. Польшада бірінші қарсыласым Германияға болды, Германияның жақсы ойнап шықтым. Алдын қолмен, екіншісі өзбек болды. Беларусияда финалда өзбектен ұтылып қалғам. Енді өзбектен ұтылмаймын деп шыққам.
Сондай настрой мен жүрдім. Намыстанып кәдім. Мен жақсы көрсеттік көрсеткен. Одан кейін Индус болды, жақсы қарсылас Индия. Чемпион Азия. Мен сенбей шықты былай қарасаң негізі былай. Ұтып аламын деп бойдың алдыма. Ол көрініп тұрды. Иә, қатайып қарап шы. Тарихтен Алланың қалауы болды не болса да. Ұтағанымды тілеп шықтым ринге. Қолына барын келген сен бірінші раунд ұттым, екінші раунд ұтылатқан кезде. Ағай қарады, чемпион болғың келе ма деп записі бар неде. Чемпион болам, иә, болам деп. Ағайға уәде бергем, чемпион болам деп ішімнен. Шаршаған кезде ішімнен айтамын өзім, дахау ойла ойла қуат әйлеп деп күш береді. Сол айтып, жеңіске жеттім сол жерде. Жеңген кезде қандай әсерде болдың, қандай сезімде болдың? Әлем чемпионы. Иә. Айтып жеткізе алмаймын. Әлем чемпионында пьедесталда тұрған кезде, өз елінің әнұранын шырқатқан кезде. Ең күшті сезім ғой. Сезімдердің бірі. Сенде алғаш қоңырау шалып құттықтаған кім болды? Алғаш сол үйдегі анашым, әкешім. Қоңырау шалып алам деп жылап, көз жастарын көріп. Алғаш шығарсың, ол байға қарасаң, ең үлкен бірінші. Сосын елге келгенде күтіп алып барлығы. Иә, бәрі күтіп алып, кәмпит шашып, қызық болды. Шашу шашып. Иә, домбырамен жылы күтіп алып. Ал Азия чемпионаты ол қайда болды? Азия чемпионаты Дубайда болды. Дубайдан барып, ол жақта ыстық. Сол жақта болып, төрт жекпе деп қой, үш жекпе деп өткіздім. Финалда Индуспен шықтым тағы, ол да чемпион Азия болды. Жақсы ойнадым. Ол кезде уже опытпен бардым да, жақсы болды. Ол әлем чемпионатынан кейін болды ма? Иә, әлем чемпионатынан кейін. Қанша уақыт аралығында жалпы дайындаласыңдар осындай жарыстарға? Жарыстарға негізі жарыстың алдына 12-14 күн жарыс болады. Байбоз болар деген. Және ол Азия чемпионаты қай қарсылас сен үшін қиын болды? Әлде барлығы әлем чемпионатынан кейін керісінше оңайға соқты ма сен үшін? Жоқ, қайыры жекпе-жек қиын. Мен бірінші жарысым Белоруссияға барып финалда үзікті ұтып қалдым ғой. Азия чемпионатында сол үзікпен қайтадан шықтым. Реванш деп. Өткен жылы жастар арасындағы Азия чемпионаты және әлем чемпионатына барып еліміздің намысын қорғадың. Одан кейін ерлер арасындағы боксқа көштің. Жастар арасындағы және ерлер арасындағы бокстың айырмашылығы неде? Қандай қиыншылықтары бар онда? Біріншіден бас киім кимейсің, шлем шығасың ерлер арасында. И жастар арасындағыдай жеңіл удар емес, ауыр соққылар болады. Ендігі мақсат қандай? Жалпы өзіңнің арман? Арман. Арман Құдай қаласа, алда олимпиада чемпионы, олимпиада бар 2024-те. Екі рет Қазақстанға олимпиада чемпион болғым келеді. Екі дүркін. Қазақстанда жоқ қой. Иншалла сол арманым орындалып кетеді. Қай салмақ дәрежесінде? Көре жатамыз, 52-ден басталады негізі. Жеңіл салмақта ғой көбінесе. Алда жарыстар бар, Кубок Мира бар, сентябрьда азиатский игр бар, Қытайда өтетін. Азиатский игр как олимпиада, но Азия бойынша болады да. Үлкен жарыстар. Енді бокстан бөлек өзің жалпы немен айналысасың? Қазір қайда оқисың? Қазір ЕНУ Еуразия ұлттық университетінде. Бірінші курс. Мамандығың? Физкультура, спорт. Болашақта бапкер болғың келе ма? Бапкер болу, енді бапкер болу өте қиын. Енді боксшылардың карьерасы жалпы аса бір ұзақ деп айта алмаймыз ғой. Бокстан кейін немен айналысасың? Оны ойлап көрдің ба негізі? Бокстан кейін егер Құдай қаласа жақсы шығып жатса, чемпион болып жағдайды істеп бизнесмен бизнес жағынан кету керек қой дұрыс. Көп бокс асудың қажеті жоқ. 30-31-ден тоқтау керек қой. Денсаулық та керек. Ал енді бокстан үзілді кесілді кетемін деген кездерің болды ма? Қаншама соққы келеді, жарақат тастаймын деген кездер? Ондай кез болмады да. Кезінде баста боксқа жүргенде ұтып қалып жүрдім жарыстарда. Емейді сейді бірінші орын алатын бүкіл жарысқа барады. Бірінші орын. Үйдегілер соңға үйреніп қалған ғой. Бокстан үш жарыс қатарына алдым мамама сонда айтқан кезде. Балам бокс таста ма қайтадан барасың ғой деп айтқан. Сол жақта бірінші орын алып келіп жатқан едім. Жоқ, мен до конца барамын дедім. Осы бастадым да чемпион боламын Құдай қаласа деп жылап тұрып айтқан.
осы бір арманыңа жетуіңе шын жүректен тілектеспіз. Алдағы болатын байрақты додаларда еліміздің мерейін асырып жүре бер. Саған қашанда тілекшіміз. Арнай уақытын бөліп келгеніңе рахмет. Сіздерге рахмет шақырып, осыған құрмет көрсетіп. Құрметті көрермендер, құрметті бокс сүйер қауым, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі көріскенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.